Құрметті директор мырза және ұстаздар, біз сіздерден кешірім сұраймыз. Біз баршамыз бұрын мектепке ұстаздардан білім алуға келсек, бүгін сол мектептегі ұстаздарға баспана табыстауға келдік. Бізбен бірге болыңыздар, ағайын. Ассалаумағалейкум, саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Ассалам. Біз Харекет қорынан келіп тұрмыз, Харекет қорынан. Харекет, иә. Құрметті директор мырза және ұстаздар, біз сіздерден кешірім сұраймыз. Біз Харекет қайырымдылық қорынан арнайы келіп қалдық. Харекет қайырымдылық қоры қыркүйек айында еңбекке құрмет аясында акция ұйымдастырған болатын. Оның ішінде бір сіздердің аудандарыңыздағы ұстазымыз Мырқиева Қарлығаш тәтемізге Харекет қорының 977 баспанасын табыстауға рұқсат етіңіздер.